Сәлем, достар! Кішкене мейірім керек сияқты. Сен жалғыз емессің. Дос табу – батылдық. Ата анамызды қуантайық. Көмек күнде кішкентай жүректің үлкен күші. Жануарларға көмектесу – үлкен жүрек. Жақсылық жасасаң, жарық көбейеді.